Қазіргі уақытта жас өспірімдер мен балалар да қаржы мәселесіне жиі көңіл аударады. Олар ақшаны мектеп басқанасында да, саяхатқа шықса да, ғаламтор арқылы зат сатып алса да пайдаланады. Teens MBA деп аталатын бағдарламамызда қаржылық сауаттылық жайлайтып, жеке қаржыңызға қатысты керекті кеңестерді де ұсынамыз. Экономика, бизнес және қаржы менеджменті саласындағы үздік отандық мамандар мен сарапшылар бізге қаржы әлемі туралы айтып береді. Сондай-ақ ақша қалай жұмыс істейтінін түсіндіреді және бұл білімді өмірде қалай қолдану керектігін үйретеді. Бүгінгі бағдарламада soft skills ұғымы нені білдіретінін білеміз және икемді дағдыларды қалай дамыту керек екенін де түсінеміз. Сондай-ақ креатив, уақытты тиімді басқару, коммуникация дағдылары деген не екенін білейік және бұл қасиеттер біздің өмірімізге қалай көмектесетінін анықтайық. Әлжер, қош келдіңіз. Бірінші сұрақ, soft skills дегеніміз не? Сол soft skills дегеніміз икемді немесе жұмсақ дағдылар деген мағынаны білдіреді. Оның ішіне қандай дағдылар жатады десеңіз, біз енді оларды адам баласының жеке дағдылар деп жатқызатын сол мысалға интеллект, эмоционалды интеллект болсын, уақытты үнемді басқару, қарым-қатынастарды басқару, шығармашылық, көпшілік алдында сөйлей алу, содан кейін топтық жұмыс, сондай дағдыларды өзіне алатын бір кәдімгідей бір сала болып табылады. Ең бірінші кезекте ол қоғаммен тығыз араласу, байланысу, сонымен қатар өзінің жобаларын қорғай білу, өзінің ойын қорғай білу, уақытты тиімді пайдалану, сол бойынша жалпы өмірлік маңызы бар дағдыларды біз айта аламыз. Енді осы soft skills-тің не екенін түсіндік, бірақ оның маңызы қандай? Soft skills-тің маңыздылығы бұл кәсіби өмірмен тікелей байланысы болмаса да, сонымен қатар жұмыстағы қандай да бір тапсырмаларды жоғары өнімділікпен орындау үшін және де қандай да бір қойылған мақсаттарға тез арада жету үшін қолданатын соған өзінің күшін, әсерін және пайдасын тигізетін жалпы дағдылар болып саналады. Өкінішке орай бұл дағдыларды көптеген оқу бағдарламасына мектепте болса да, университетте болса да оқу бағдарламалары енгізілмеген, бұларды оқыту. Сондықтан soft skills-ті жалпы адам баласы өмір бойы өзі оқып, үйреніп, өзінде дамытып келетін дағдылар болып саналады. Soft skills-ке кіретін дағдылар жайлы жеке-жеке тоқталып айтып өтсек, оған не кіреді? Ең бірінші өмірлік маңызы бар дағдылар, оларды атап өтетін болсақ, сыни ойлау, креативті ойлау, командада жұмыс жасай білу, жергілікті қажеттіліктерді анықтай білу, және мақсат қоя білу, креативті ойлау. Soft skills жалпы екі үлкен топқа бөлінеді. Бірінші үлкен топ ол жеке дағдылар болып саналады. Оған уақытты үнемді пайдалану, шығармашылық ойлау, этикет, әдептілік, логикалық ойлау және тағы басқа адам баласының өзінің жеке үнемділігін арттыру үшін пайдалы болатын soft skills түрлері болса, екінші тобы ол тұлға аралық дағдылар деп айтамыз. Мысалы, олар топта жұмыс істей білу, содан кейін коммуникация жасау білу, мысалға бизнес саласында болса клиенттермен қалай қарым-қатынас жасау керек, мысалға содан кейін қазіргі уақытта біз барлығымыз көптеген коммуникацияны сол құралдар арқылы жүргіземіз ғой, цифрлық құралдар. Содан кейін имейл арқылы қандай этикет болу керек, телефон арқылы қандай этикет болу керек, сондай бір барлық дағдылар екінші топқа енгізіледі. Егер сізді икемді дағдыларды жетілдіру тақырыбы қызықтырса, оны дамытудың бірнеше әдісін талдаймыз. Бірінші әдіс – отбасы мүшелері, сыныптастарыңыз, әріптестеріңіз сияқты, немесе басқа адамдардан кері байланыс алу негізінде икемді дағдыларды дамыту. Екінші әдіс – икемді дағдылар тақырыбындағы кітаптар арқылы. Бүгінгі күні олардың саны айтарлықтай көп. Тіпті әрбір дағдыға бірнеше кітаптан табасыз, сондықтан сізде таңдау болады. Үшінші әдіс – курстар мен тренингтер. Интернеттен іздеңіз, сұлуларды қараңыз, таңдаңыз және тәжірибелі тәлімгерден үйреніңіз. Сонымен қатар, сіз осы әдістердің барлығын біріктіре аласыз, және бұл сіз үшін өте пайдалы нұсқа болмақ. Себебі ақпарат сізге әртүрлі арналар арқылы келеді, және білімді игеруде оңай болады. Бағдарламамыздың екінші бөлімінде біз эмоционалды интеллект, көшбасшылық қабілеттер, көпшілік алдында сөйлеу және өмірде биік белестерді бағындыру үшін топта жұмыс істеудің маңызы туралы айтамыз.
soft skills'тың түрлері немесе әдіс-тәсілдері жайлы айтып берсеңіз. Енді soft skills'тың бір түрлеріне ерекше бір қысқаша тоқтап өтетін болсам, мысалға коммуникация деген сол дағды алсақ, алатын болсақ, коммуникация дағдылары бұл өте маңызды. Қазіргі таңда адам баласының оқуы болса да, жұмысы болса да, барлық нәрсе сол коммуникацияға негізделген болып табылады. Және коммуникация әсіресе жасөспірімдер үшін өте маңызды. Өйткені жас балалар үйде отбасымен ғана, достармен, туыстармен, класстастармен ғана коммуникация жасап үйреніп қалған адамдар, балалар, олар уже жоғары өмірге шыққаннан кейін көптеген танымайтын, бірінші рет көріп тұрған адамдармен қарым-қатынасты орнату білу керек. Және тағы да бір өте маңызды жеке дағдының бір түрі эмоционалды интеллект. Көп естіген боласыздар, көп адамдар негізі эмоционалды интеллект, яғни оның IQ деген қысқаша атауын қолдана өтеді. Эмоционалды интеллект дегеніміз және оның былай әдеттегі қарапайым интеллекттен қандай айырмашылығы бар дейтін болсаңыздар, эмоционалды интеллект өзіңіздің және алдыңызда отырған бір қандай бір жұмыскердің, кәсіпкердің, кәсіптестің эмоциясын оқи білу және сол эмоцияның сіздің өзіңіздің мінез құлқыңызға, іс-әрекетіңізге қандай әсер етіп жатыр, соны білу, қадағалау қабілеті. Және ең маңызды дағдылардың бірі бұл уақытты үнемді пайдалану, тайм менеджмент деп қояды. Бұнда естіген шығарсыздар, көптеген бизнес трендерлер болсын, тайм менеджмент туралы бірінші кезекте бастап өтеді. Өйткені адам баласындағы ең маңызды, ең құнды ресурстың бірі бұл уақыт болып табылады. Сол уақытты үнемді пайдалану бәрімізге пайдалы, оқушыларға керек. Спортпен шұғылданса да, мектепке барып сабақ оқыса да, бізге де қандай да бір жұмысты ең үнемді түрде жүзеге асыру үшін уақытты басқару керек. Ал Дәурен, енді осы soft skills-тың әрбір элементіне жеке-жеке тоқталып, түсіндіріп айтып өтсеңіз. Мысал алатын болсақ, сыни ойлау. Біз сыни ойлауда оқушылармен жұмыс жасаған кезде 10 мен 19 жас аралығында оқушылармен жұмыс жасаймыз. Сол жерде біз оқушылардың мысалы бір кружканы қалай сатуға болады, немесе оны қалай пайдалануға болады. Сол аясына олар кемінде 50 ой жазады. Оқушылардың тарапынан қарасақ, түрлі сыни ойлау қатты дамыған. Екіншісінде қаржылық сауаттылық. Ол қаржылық сауаттылыққа біз оқушылардың енді ата-анасы беретін қаражаттарды тиімді қалай пайдалану, өзіне қалай жинақтау, сол бағыттарында үйретеміз. Және де біздің жобамыз аясында менторлық бағдарламада 3 ай бойы сол өздерінің жобаларына бөлінген қаражатты, соны сметасын жасап, сол смета аясында жұмыс жасап, сол чектарын қалай сақтау керек, қалай есепті тапсыру керек, сол бойынша да үйретеміз. Енді келесі командада жұмыс жасай білу. Командада жұмыс жасаған кезде бізде онлайн бағыты бойынша, мектеп бағыты бойынша кемінде 3-тен 5 бала аралығында команда құрады. Сол команданың арасында олар өздерінің бір бағытта жұмыс жасай білу. Әркімнің көзқарасы басқаша болғанмен де олардың бағыттары бір болу керек, және де олар бір-бірін түсіне білу керек. Бастапқы кезде әркім тартпаққа өзінің ойын айтып, осылай істесек дұрыс болады деп, ақыр соңында өздерінің арасында бір көшбасшыны тағайындап, сол көшбасшымен бірлесіп жұмыс жасау арқылы жақсы нәтижеге жететін көздерін жеткізеді. Сонымен қатар тайм менеджментті жаңа атап өттік. Көптеген дағдылар бар. Ол өзінің жобасын қорғай білу. Ал енді біздің жас көрермендерімізге бір пайдалы ақпарат болсын. Soft skills дағдыларын дамыту үшін не істеу керек? Қандай керекті кеңес ұсынасыз? Soft skills-ты дамыту үшін мен өзім 3 жолын айтып өтер едім. Әсіресе жасөспірімдерге ең дұрыс болатын 3 жолы. Біріншісі, бұл уақытын босқа өткізбей, қандай да бір секция болсын, үйірме болсын, соларға қатысу. Мысалы, спортқа қатысу бұл адам баласындағы еріктілікті дамытады. Қиындықты өту, артқа қайтпау деген маңызды дағдылықтар үйретсе, содан кейін топта ойнау деген дағдылықтар үйретеді. Мысалға футбол болсын, баскетбол болсын, волейбол болсын, бұл дегеніміз не? Бұл дәл сол ойын кезеңіндегі топ аралық қарым-қатынас.
коммуникация, сондықтан ойынды түрде, сондай бір қызықты түрде адам баласы, жасы сүріндер, сондай бір дағдыларға ие болады. Содан кейін музыка және сурет сияқты қандай да бір үйірмелер алатын болсақ, ол мидың екі шарында дамытуды олар арасынан қатынасты жақсартуға көмектеседі. Шахмат болсын, ол стратегиялық ойлау, зияткерлік құзыреттіліктерін арттыруға көмектеседі. Яғни біздің көріп отырғанымыз, сол біздің жастар інілеріміз, сіңілдеріміз баратын, сол спорт, музыка үйірмелері болсын, олар ол жерде сол ойын түрінде, сондай бір бәсекелестік түрінде олар өздерінің құзыреттіліктерін арттырады. Және екінші жолы, бұл мектептегі сол жобалық оқу әдістері. Мысалға, қазіргі мектептерде оқумен қатар сабақ үй жұмысы бар, мектептегі сабақ жұмысы бар, сонымен қатар олар жобалар жасайды мұғалімдермен. Сол жоба дегеніміз өзі бір өте бір қызықты бір среда болып табылады. Ол жерде мысалға бірнеше құзыреттіліктерді арттыруға болады. Өйткені әрбір жобаны бастаудан бұрын бір топ болып, олар рөлдерді бөледі. Сол әрбір адамға рөл бөлінген кезде адам баласындағы көшбасшылық құзыретін дамиды деп айтсақ болады. Одан кейін талқылау. Әрбір жобаны бастаудан бұрын әртүрлі жақтарын талқылайды. Сол талқылау дегеніміз әлеуметтік құзыреттілік, топаралық коммуникация болады. Және үшінші әдісі бұл әрине кітаптарды оқу. Жалпы soft skills, яғни жұмсақ дағдылар туралы көп деген әр түрлі шығарылған кітап, журналдар, мақалалар көп. Соларды оқу білу керек, сонымен қатар әлеуметтік желілерде және де білім платформаларында көп деген сабақ, видео сериялар дайындалып қойған, сол мамандарының қосылуымен, мамандарының өздері шығарып қойған. Сонда соларды қарап, сол жерден үйреніп алуға болады. Тайм менеджмент бірінші кезекте ол жоспарлаудан басталады. Әр күн өзінің блокноты болу керек, таңертең тұрамын, не істеймін, ертеңгі күнге де. Мысалға, кім блокнот жүргізеді, ол уже жауапкершілігі жоғары деп түсінуге болады. Өйткені жазсаң, келесі күнде, мысалы, мен айтсам, сағат 12-де кездесесе, ашады, ол жерде басқа кездесу тұрса айтады, ренжімеңіз, менде ертеңгі күні бос емеспін, басқа уақытқа қойып деп. Сол арқылы адамның өзінің уақытын қалай басқаратынын көруге болады. Көптеген икемді дағдылар бар, сондықтан soft skills-ті бірнеше топқа бөлуге болады. Бірінші, қарым-қатынас дағдылары. Бұл басқа адамдармен келіссөздер жүргізу, топта жұмыс істеу, өз ұстанымын дәлелдей алу. Бұған көшбасшылық қасиеттер мен эмоционалдық интеллект кіреді. Яғни басқа адамдардың сезімін түсіну және өз сезімдерін басқару қабілеті. Екінші, ұйымдастыру дағдылары. Мысалы, жұмысты тиімді ұйымдастыру және уақытты дұрыс басқару қабілеті. Үшінші, шығармашылық дағдылар. Басқаша ойлау қабілеті қазір тек шығармашылық адамдарына ғана емес, сонымен қатар өзге де салалардағы мамандарға қажет. Әлем тез өзгеруде, сондықтан кей мәселелер өзгеше ойлауды талап етеді. Төртінші, ақпаратпен жұмыс істей білу. Оны іздеңіз, талдаңыз, қорытынды жасаңыз және сенімді деректерді ажыратыңыз. Бұған компьютерлік сауаттылық та кіреді. Бесінші, күйзеліске төзімділік. Кез келген өзгерісіне қандай да бір қиындық күйзеліске әкеп соғуы мүмкін. Бұл жағдайда онымен күресу және жұмысты жалғастыра алу қабілеті ерекше маңызды. Күйзеліске төзімділік болмаса, жұмысыңызды тиісті дәрежеде атқара алмайсыз. Soft skills дегеніміз не? Сіз бен біз түсінгеніміздей, ол өзіміздің және басқа адамдардың эмоцияларын түсіну, сұрақтарды нақты қоя білу, дұрыс қорытынды жасап, оң шешімге келу, тапсырмаларға икемді көзқараспен қарау қабілетін дамыту, сонымен қатар командамен жұмыс істеу. Soft skills-ті меңгеру үйде және қоғамда бақытты әрі салауатты өмір сүру негізі болып табылады. Қаржы, бизнес әлемін түсінуге және ақшаңызды дұрыс басқаруды үйренуге көмектесетін Teens MBA бағдарламасы осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Еламан Әмірғазы келесі шығарылымдарда кездескенше, желдегі жаңа шығарылымдарды жіберіп алмау үшін Еларна арнасының ресми YouTube парақшасына жазылыңыз.